Елдегі шаруа қожалықтары мен фермерлер азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында тың жобаларды іске асыра бастады. Мәселен, Павлодар облысы Май ауданындағы Ақжар өндіріс серіктестігі шығаратын өнімдерді еліміз ғана емес, ресейлік тұрғындар да жақсы біледі. Тіпті еш қоспасыз дайындалатын ет өнімдеріне алыс шетелдерден де сұраныс түсе бастаған. Мынау құлан түстес жәбе деп аталатын қазақ жылқысы. Тебінге мақты, қысы жазы күйін жоғалтпайды. Сауынға да, бордақыға да ұстау тиімді. Одан кейін мына етті құйрықты қазақтың қойын өсіреміз. Ол да асыл тұқымды ешкі мал өсіру тұқымынан да біз асыл тұқымды статусын алдық. Ол мына Қазақстан бойынша бірінші осы асыл тұқымды мына түбітті бағытында өсіретін ешкілер. Төрт түліктің еті мен сүті ғана емес, жүн жұрқа тері терсегіне дейін өнделеді. Қымызы құтыларға құйылады, ал ет бұқтырылып, қалайы қалбырға салынады. Цехта 10 адам жұмыс істейді, тәулігіне 2 тонна консервалар жасаймыз. Тек қана таза еттен емес, арпа, қарақұмық, күріш қосылған консервалары жасаймыз. Бұқтырылған өнім Ресейге экспортталады. Қазір Греция, Канада елдерімен келіссөз жүріп жатыр. Сондықтан серіктестік қалбырдың қақпағын еуропалық стандарт бойынша жабуға кірісті. Объемым 325 грамм. Сыйымдылығы 325 граммдық. Мына қалайы құтыларды өзіміз жасаймыз. Қазақстандық үлесті арттыру мақсатында Теміртау қаласындағы Магнитка серіктестігі шығаратын мынандай қалбыр ыдыстарды алып жатырмыз. Ақжар өндіріс серіктестігінің өнімдері еліміздің барлық аймақтарында сатылып жатыр. Сапасы жақсы болғандықтан мемлекеттік мекемелер мен ұлттық компаниялар тарапынан тапсырыстар түседі. Мына сөрені біз арнайы жасадық, осы тауарларға Қазақстанда жасалған. Мына біздің дүкенімізге пайдасы мол, өнімдеріміз жақсы өтіп жатыр. Осы акция басталғаннан бері не алса да Қазақстанда жасалған ба деп сұрайды. Жақсы өтеді. Отандық өнімдер секциялары самсап тұр. Көбі ауылдықтардың ұсынған тауары. Барды ұқсата білген қандай жақсы. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.